Наша цель – дать равные шансы каждому педагогу, создать условия для честного труда и достойного заработка. Алғашқы болып сахнаға атбасарлық ұстаздар шықты. Олар білім ошақтарындағы кәсіподақ қызметінің жұмысын әуезді әнмен жеткізді. Жан-жақты дайындалған ұстаздардың еңбегі еш кетпет. Олар осы сайыстың жүлделі бірінші орынған жығалады. Очень волнительно шла подготовка. Біз ұжыммен дайындалдық. Кәсіподақтың әр мүшесінің еңбегі бар деп есептеймін. Біз алғашқы кезеңде өзіміздің кәсіподақ ұжымын таныстырамыз. Ал үй тапсырмасында атқарылған жұмыстармен алдағы жоспармен бөлісеміз. Облыс орталығындағы қалалық емханада кәсіподақ қозғалысында белсенді. Ақалатты абзал жандардың еңбегі ұйым тарапынан ескеріліп отырады. Бүгінде емханадағы қызметкерлердің 100% кәсіподаққа тіркелген. Дайындық жақсы жүргізілді. Құрама өз бабында жақсы өнер көрсетіп, жоғары нәтижеге қол жеткіземіз деп ойлаймын. Бүгінгі күні ұжымдағы 749 адамның барлығы кәсіподақ құрамында. Өз кезегінде кәсіподақ қызметкерлерге материалдық көмек, еңбек шартындағы келеңсіздіктерді шешуге ықпал етеді. Бастауыш кәсіподақ ұйымдары сайыста өз шеберліктерін айтып қана қоймай, оны іс жүзінде көрсетеді. Яғни олар өз ұжымдарында қандай қызмет түрін көрсететінін осы жерде дәлелдеп қорғайды. Осылайша біз үздік бастауыш кәсіподақ ұйымын анықтаймыз. Айталық, жыл санап аймақтағы бастауыш кәсіподақтар ұйымы көбейіп келеді. Осы жылдың өзінде 34 ұйым қатарға қосылған. Осылайша облыс бойынша бастауыш кәсіподақ ұйымының саны 1300-ге жетіп отыр. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов. Көкші ақпарат.